Қайырлы таң. Бүгін де кездесіп отырмыз. Бүгін не туралы сөйлесеміз? Қайырлы таң. Баршаңызға бүгін енді мына өткен індет туралы айтып беріп отыр. Айтады ғой. Айтып өкін, айтпай кейін өкінгенше істеп өкін деген бір мақал бар ғой. Иә, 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 иә. Кейбір кезде ойланып қоямын, соны істеген айтқанда шіркін ай аман қалар ма деген бір ой келеді. Енді осының атын айтпай ақ қояйын, ана дүниелік болды, иманды болсын. Енді осы індетті өттік қой енді, аман есен басымыз аман болып әйтеуір алланың несі маған да тиді кішкене. Жаңағыдай жата бердім, сондай бір әлсіз хал болды. Сол кезде індет ол тұмау ғой, тұмау сияқты болды, вирус деп атты ғой сол кезде. Қорқыныш болды, енді шын айту керек, қорқыныш болды. Сонымен күрестім, қабаттап киініп терлеп сорпа іше бердім. Сорпа қай малдың? Қойдың сорпасы. Қойдың сорпасы өзіміздің. Иә, сосын сұйық көп іштім, сосын жақсы болдым. Бірақ та көп қабат киініп, көп қабат шешінбей жатып жүрдім. Киім толық, дәрет, намаз қалған жоқ? Жоқ, қалған жоқ, қалған жоқ. Енді бір кішкене температура да болды, сол кезде қорқыныш кірді, дәрі ішейін бе деп ішкен жоқпын. Сосын екінші қайталанды, далаға шығып кішкене жақсы болғасын, далаға шығып жүргенде бір вертолет өтті, құйрығынан бір нәрсе аққан сияқты болды. Үйге келіп жүгіріп жуынып еттім, сол күні кешке денем тоңдыртып жаңағыдай бір сондай әсер алдым. Содан тағы да бірінші аурудың белгісі сияқты. Иә, сосын аспирин, бір аспирин іштім, парацетамол іштім, ойдым бітті. Сосын тағы да өзімді тоқтатып сорпамен терлеумен болдым өзімен, солай шықты деп ойлаймын. Содан көп ұзамай бір келіншек маған звондады, өзім жақсы болып жүрген кезде, осылай апай сіздің телефоныңызды алып едім, осылай ауырып қалдым, не істеймін, больницаге барғым келмейді деп. Сосын айттым, ютубтан алған ба сонда? Солай шығар енді, мен ол кісіні білмеймін. Кейін сөйлесе ол менің інісі әпкемді біледі екен, баянсұлуды. Сосын содан кейін ол кісіге айттым енді өзінің, ол кісі де осы тұмаумен ауырған тегі. Иә, тоғыз киім киесі бар деп естігемін, тоғыз киім киіңіз қабаттап, тоғыз үстіңізге жауын жатыңыз үш күн, сосын сорпа ішіңіз, терлеңіз деп. Үш күннен кейін ол кісі маған айтады, мен айтқаныңды істедім, жақсы болып қалдым, рахмет, енді шешінейін бе деді. Енді көріңіз дедім енді былай, бірақ та сол өзі тәртіпті айттым, жақсы болды, тәуір болды, жақсы болып кетті. Қазір де хабарласып тұрамыз ара тұра. Сол енді бір келем деп отыр енді, әлі ол кісі білмеймін, былай көрген кісі емес, құрдасы менімен. Тағы қандай болды? Содан кейін әртүрлі ауырыватқан естіп, содан жеңгем бір хабарлассам, жеңгем ауырыватыр естіп, ол кісі сөйлесе алмады телефонмен, алқынып аппаратта жатыр деп естідім. Дәрігерде жатты? Дәрігерде, мынау екінші градус қой, мынау неде, сол жағалауда. Оған айттым, солай солай жеңге осылай істе, бәрі істеп жатыр, жақсы болып жатыр. Оны бардың ба әлде телефонмен? Телефон арқылы. Телефон арқылы. Өз өзімді әлсіз болдым да, сосын телефон арқылы құран хатым шығар дедім. Сосын тағы да біз звондадым. Ол кісінің ауруы қанша, қандай болды деңгейі? Болды енді, қатты өкпесі істемеді. Иә, иә. Содан қыздарына айттым. Ара арасында сонда түтікпен жатты ма? Иә, түтікпен. Өйткені ауа келтіретін, көп сөйлей алмады. Кейін етсем, сосын айттым, енді қалайсың, не істейсің, құран хатым шығару керек енді, ақша жағдай бәріне білесің ғой. Иә, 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 иә. Шығару керек. Содан нетпегеннен кейін өзім 500 теңге салдым, енді өзім садақа салдым да, жеңгем ғой туған, сырқат белгісін шығардым. Содан кейін көп ұзамай қызы енді ақша болмаған шығар, айтты қазір ақша болады, тәте салам деді. Содан қызы салып құран хатын ағаға оқытты. Содан кейін аруақтарына үйге шықты, айтты ертең сол құран хатын түскеннен кейін ертең тексеріс болады деді. Мен мынаны біліп алайықшы, аруақтарын оқытқан үш жұрты ғой енді, үш 21 аруақ. Қайын енді мен жалғыз ағам, ортамыз ағамыздың жеңгем, туған жеңгем ғой енді. Ата жұртын, ағаш жұрт, қайын жұртын, үш жұрт. Бәріне жазып шығарды. Енді мында біз екі жылдай байланысты көріп жүрміз ғой енді, өзіміз аруағымызды қалдырмаймыз, оның аруағын қалдырмаймыз, бәрібір себеп болған шығар деп ойлаймын. Сондан ол кісілер неткеннен кейін тексерістен жақсы өтті деп қуғанды, бірақ та үйде жалғасты. Үйде қымыз ішті, нетті, әйтеуір өзінің несін жалғастырды. Сонда осы құран хатымнан кейін ол кісі дәрігерден жазылып шықты. Шықты.
Şıktı. Onu men 100% aytalam. Aha. Özüne de aytam bende. Sen sudan çıktın go. Endi sol neге тартып дарай жатамайсың? Неге ол кісі кийнет, бірақ та толықтай өзіне де кимейді. Енді білезік киді, орамал атқа орай бұрынғы ата жолының кісі ғой енді. Ордасы да бар. Бірақ ұмытып кетеді жазылғасын. Енді ұмытамыз ғой. Ұмытамыз. Анау ұялар, құдалар бар, туыстар бар деген сияқты. Мм. Құрдастары бар. Иә. Осындай жағдайдағы туыстардың арасында болды ма осы ата жолының ережесімен жазылып кеткендер? Иә, ол құрдасым. Aha. Енді оған да бұрын көп болып звондаған жоқпын да бір Түркістанға бір апарғанды. Сол кісіге звондасам, ол кісі жақсым деген екінші күні өзі звондайды. Мен солай бәрінізге түсіп қалдым. Осылай осылай демала алмай жатырмын деп. Енді ол кісі бұрындан ауырады екен. Сосын ол кісіге де айттым, осылай жаңағы жеңге. Ол кісінің өкпесі қанша? Ол кісінікі солай 60-қа жақындап қалды енді. Істен шыққан. Істен шықты, иә, өте көп. Өйткені неме аппаратпен жатты. Содан ол кісіге де айтып едім, ол кісі көпке ұзамай қолма қол қызына бергізді. Не бергізді? Құран хатында. Мен сырқат белгісін шығарып, жаңағыдай хабарлап нетіп тұрдым. Ордадан шығардық. Ордадан шығардық. Сосын шыққаннан кейін тағы құрбандық шалды ордаға. Қан шығарды. Енді қазір де үйде де айтып отырады солай. Жазылып шықты. Жазылып шықты. 100% жазылды. Қазір аман сау. Аман сау жүріп жатыр. Алла тағала өмірлері ұзақ болсын. Бірақ та олар ата жолының киімін, дәретін. Ол кісі намаз оқиды енді бұрынғы мен жүрген сияқты ғой. Ата орамал ұраймыз дейді. Енді сен сияқты жүре алмаймыз. Мәсі қалай киеміз? Ана кісілер қарайды деген сияқты әңгіме болды. Ол кісіге мен ата жолын кітабын да бердім. Бірақ қысылғанда орындайды. Енді қысылып тұр ғой, бірінші рет маған сол хабарласып, осы екі жылдың ішінде кейбірге хабарласпай жүргенбіз. Енді бір өкініш бар. Жаңа айтып кеттім ғой басында. Істеп өкін, кейін өкін. Айтарынды айтып қал немесе. Иә. Содан бір кезінде тағы да бір туысым енді айтпай ақ қояйын. Ол кісі бәрімізге ол жүгіріп жүрген кісі, ешкім ол кісіні ондай ауырады деп ойламаған. Демалысқа барып жүрген кісі, машинасын ремонтқа апарған кісі. Жас шамасы қанша? Бір шама. Бізге жақындап қалды. Иә, иә. Толған жоқ. Намаз оқиды. Енді бәрін бірақ әлді. Әлді кісі болған енді. Ол кісіні бәрі таңғалатыр да. Содан ол кісі бәрімізге түсіп қалды десіздік. Қандай аурумен? Осы тұмау. Тұмау пневмония деді. Содан кейін өкпесі қанша шықты ол кісіде? 90% деп түсті ол кісі. Көп, одан да көп шығар. 90 деді. Енді сол есімде қалғаны 90, 100. 90, 100. Ауытқып тұрды. Иә, біз енді тілеп жатырмыз ғой, енді тілеп жатырмын. Алла енді жақсылығын берсінші енді. Бірге жүргенбіз, енді дастархан болғанбыз. Сол кезде мен естісе қуанамыз, ей тәуба, Алла естіді ғой деп. Бірақ та бір айттым енді бір келін айттым, осылай құран хатым шығарсаңдар, не құрбандық шалсаңдар, осы ортадан жақсы болып жатыр, міне жеңгем жақсы болды, құрдасым жақсы болды деп айттым да. Келін айтты, мен қолымнан келмейді деп сүйдеді енді. Олар шалып жатыр ғой, бүйтіп садақа беріп жатыр, енді мешітке барады, бәрі намаз оқиды. Сосын жарайды, енді қайтейін деп. Енді қазір бір өкінетін сонда туыстарына, әйеліне, қызына, баласына айту керек еді деп қазір өкінемін де, мүмкін аман қалар ма еді. Ол кісі өкінем дегенде ол кісі жүріп кетті ма сонда? Оп-оңай болып келе жатқанда қайыра бәрімізге түсті, иманды болсын, қайтып кетті. Енді бір қуантатын, енді бәріміз өлеміз ғой, біреу ерте біреу кеш. Сол мен ауырғанда бір қорыққаным, ертең мен өлсем анандай капсулға нетеме деп өлімнен қорыққан жоқпын. Иә, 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 иә. Ертең мен кетсем анандай немен кетемін бе деп. Ана тұмаумен ауырып жүріп кеткен кісілерді капсулаға салады. Иә, қиыны сол. Иә, сол болды. Сол маған бір сол уайым сол болды да. Бұл кісіні енді алла тағала намаз оқиды, сол несі ғой, арулап сап қойды. Дін шартымен өткізуге де болмайтын болды. Иә, онымен шығарып салу. Бәрі шығарылды, бәрі бұрынғыдай кәдімгі арулап шығарды. Енді сол намазы бар. Иә, иә, иә. Алланың жеңілдік берген бір құдіреті ғой бұл да. Иә, иә. Содан кейін естіп жаттық қой, осы ата жолында құрбандық шалғандар, құран хатым шығарғандар қайтса да, неден бәрімізден немен шығарса да арулап қойған. Сонда мен өзім жаңа жандарыма айтамын, қарандашы, мен ата жолында жүр,
kurbanlık şalıp atır, özden tazartıp atır, sol kiyimde mengerip atır. Solardın mınau Allah'ın jeñildigin berip atkan. Jeñildigin berip atır. Ya. Birinde keş Allah Tağala tağdırga jazıldı mayın sol sol kez keldi ma qaytuğa. Sonda bir quwanışı sol oy tawba sol bir enemdi qoydım dedi osında bir jüngün jigit. Birew akesin qoydı, kiyewin qoyup atır. Sol endi ol ömir qoy endi bulay. Ya. Sol imandı bolsun başqası. Her bir isiraketke sonda jawap kelip jatdı. Solay qoy ya. Ya, sol endi. Sol ünitim sol aytkin kelip endi aytıp oturam sol endi ay endi aytuğa tırsam hazır. Ya ya. Etting istemese de rejisi de sonu aytuğa tırsam. Kibigizi mağan nege aytasın, nege qorqıtasın degen siyaqta aytadı qoy. Ya ya. Bu jaqsı bolsun dep biz endi jağımız başqasına aytamız dep sizip dedi. Bu endi bärimizge ülken sabaq qoy. Sabaq, ya. Sodan keyin men başqaça qaraytın boldum, başqaça özümdi aytuğa tırsam da. Ya uyatdı artqa qoyıp дұрыс, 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 дұрыс. Не болса сол болсын деп жүре беремін. Сол енді. Өз ойыңды айтып алып қалуың керек. Айту керек, иә. Бізге қазір біз жақсыны алып жатырмыз ғой. Иә. Мен өзім мысалы 2 жыл болды. Адам 100% өзгердім. Мінезім өзгерді, көз қарасым өзгерді, ісім өзгерді. Береке кіріп жатыр. Неге оны айтпасқа? Иә, иә. Жұртта көріп естісін. Мен мысалы бұрын күйеуіме ұрыспасам да бір қазір біраз айтып қалсын ғой енді. Иә, иә. Соны айтпауға тартынамын. Сосын мына киімнің өзі далада жүрсек бізді апай деп сыйлайды. Мынау жолдан өтеміз ғой. Неден түскенде аты қалай еді анау? Ташжол. Ташжолынан берге өткенде жол машина ағылып жатады ғой. Бір кезде қараса машина тоқтапты. Мен оны жіберсем ол маған тоқтап артында бибілдетіп біреу айдап төтті. Анау тұр. Сонда анау мен емес. Киімді нетіп жатыр ғой. Иә, иә. Сыйлап. Иә, бір күні отырсам автобуста. Бір орыс кірді, мен танитын орыс. Сәлеметсіз бе деді. Орыс адам. Қай кезде орыста амандасты қазақша айтыңызшы. Иә, иә, иә. Қай жерде болсын, біз айтамыз, здравствуйте дейміз. Иә. Сол кезде айтамын, мынау киімнің киесі қандай. Оларды қазақша сөйлетеді екен ғой. Өзіміздің қазағымызда қазақша сөйлететін киім. Мына киім кигенде салтты өзі, сонда басқа халықтар сыйлай бастайды. Қараңыз, иә. Иә. Сосын тағы бір айтып кетейін, кеше бір осы жүн туралы сөйлесіп отқанда менің бірге жұмыс істеген орыс мектебінде әйел айтады, біз қазақтың несін зерттеп жатырмыз, салт дәстүрін. Сізге экскурсия келуге бола ма? Мен айтып отырмын, осылай жүрмен айналысып. Мәруа, бұл өте қызық тақырып екен, бірақ та басқа тема. Иә, оны сосын келесі сөйлесеміз. Енді бүгін осыған жетейік. Иә, көрейік, жарайды, жақсы, онда.